Бұл пікірді саясаттанушы сарапшылар да құптап отыр. Науқан жаңа Қазақстандағы жаңа сайлау болмақ дейді олар. Өйткені енді президент 7 жылға бір реттен сайланады. Сондай ақ барлығына қарсымын деген нұсқа да пайда болды. Сондықтан ел тұрғындары қалыс қалмай өз азаматтық таңдауларын жасаса игі дейді сарапшылар. Сайлаудың жариялану себебі сол реформаларды бел шешіп кірісу үшін бір халықтың сенімі керек сияқты, мандат. Халық қолдай ма, қолдамай ма деген сұрақ туындайды. Осы кезде егер де әрі қарай халық қолдаса, енді президенттің өз логикасынан келетін болсақ, онда іске асыру болады. Жаңа Қазақстандағы бұл жаңа сайлау болып тұр ғой. Жаңа ережелермен 7 жылға сайлаймыз. Для экспертного сообщества. Сарапшылар үшін, сондай ақ саясаттың айналасындағы барлық азаматтар үшін кезектен тыс президент сайлауы күтпеген жаңалық болмады. Өйткені кез келген конституциялық реформа электораттық циклдың жаңаруымен аяқталуы тиіс. Сондай ақ бұл елдің түбегейлі демократияға бастауы болмақ. Өйткені еститін мемлекеттің құралы да ашық әрі әділ сайлауымен биліктің жаңаруы.